Ауқымда саяси науқанға жастар да үн қосты. Бұл өзгерістер жолындағы үлкен қадам десекте болады. Биылғы сайлау өзінің ерекшелігімен де есте қалды. Мәжіліске өту үшін партиялар бұрын кем дегенде 7% дауыс жинау керек болса, биыл бұл көрсеткіш 5%-ға дейін төмендетілді. Соған сай дауыс беру нәтижесімен 6 партия мәжіліске өтті. Сайлаудың саяси шешімі кім-кім ішінде маңызды, оның ішінде әсіресе жастардың күтері көп. Әрине, бұл бірінші кезекте мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың саяси реформасының оң нәтижесі. Мәжіліске өткен партия санының артуы бәсекелестіктің ықпалды күшіне айналды. Билік пен халық арасындағы қатынас беки түседі. Сонымен қатар, үкімет жұмысының жедел әрі қарқынды белең алуына негіз болмақ. Сайланған депутаттардың көбі қазіргі уақытта жастар. Оны баршамыз көріп жатырмыз. Және осы тағайындау барысындағы мәжіліс депутаттарының, мәслихат депутаттарының 30% жастардан құралуы бұл біз секілді жастар үшін жақсы бір көрсеткіш деп есептеймін. Сол жастар, сол азаматтарға қарап бой түзеп, өздерін дұрыстаса, және сол жастар сол мәжілісте болсын, мәслихатта болсын, жастардың мәселесін көтере білсе. Сол жастардың мәселесін көтеріп, жастармен тығыз жұмыс жасаса деген ойдамын. 2023 жылдан бастап президенттің, парламент пен үкіметтің барлық негізгі саяси институты қайта іске қосылады және жаңартылады. Биылғы сайлауға қатысушы үміткерлердің 30% жастар болған, ал ел жастары жаңа лауазымға тағайындалған депутаттардан көп үміт күтетіндерін айтады. Неке бір ай бойы жүрген сайлау науқанының қорытындысын көріп жатырмыз. Енді бұл сайлау алдыңғы сайлаулардан кішкене өзгеше болды, себебі мынадай бір мандатты округтан түсу бойынша тағы басқа да ерекшеліктер болды. Депутаттарымыз жастармен бірлесе жұмыс жасаса деймін. Депутаттар өздері жастарды іздеп келіп, қандай проблемалар бар жастардың арасында, қалай көмектесе аламыз деген сияқты. Себебі депутаттарда ол үлкен бір билік бар, ол кісілердің қолында көп нәрсені шеше алады. Сондықтан да жастардың арасында жүрсе деймін. Себебі сайлауға дейін біраз депутаттар жастардың арасында жүретте, осы уақытқа дейін солай болған. Сайлаудан кейін кейбір депутаттарды жастардың арасында мысалы көре алмай қалып жатамыз. Бұл жол енді олай болмайды деп үміттенемін. Себебі сайлау өз дәрежесінде таза әрі әділ өтті деген қорытындыға келді. Енді халық өздері қалап алған кандидаттардан ілкімді іс күтеді. Қазақстандықтар сайлаудан кейінгі елдің даму қарқынына сенімді. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеха Бұлғымаров, жаңалық қызметі.